Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Әнуар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжі тамақтандыруды ұйымдастыру мамандығы бойынша арнайы пән оқытушысы Тұрғын Дана және менің студентім Қуанышов Мұрат. Бүгінгі біздің тақырыбымыз еттен дайындалған тағам түрі, яғни жартылай фабрикаттар стейк тағамын дайындайтын боламыз. Стейк дегеніміз не? Стейк дегеніміз ағылшын тілінен аударғанда қуырылған ет деген мағынаны береді. Қазіргі таңда қоғамдық тамақтандыру орындарында қолданысқа, сұранысқа ие тағамдардың бірі бұл стейк тағамы. Яғни стейктің бірнеше түрлері бар, өздеріңізге мәлім, классикалық стейк және де оның 5-6 түрі бар. Бүгінгі біздің стейкіміз классикалық стейкке жақын. Бірақ біз оны студентіміз екеуміз сіздерге көпше түріндегі, яғни сиыр етінен, тартылған еттен, қосымша түрінен, тауық етінен дайындалған стейктің түрін көрсетеміз. Ол үшін бізге қажетті тағамдық қоспалар сиыр еті қажет. Стейкте өздеріңіз білетіндей жас малдың етін алу керек, қаңқа жағынан, жоғарғы жағынан алынған жұмсақ еттер алынады. Бізге сиыр еті қажет, тартылған сиыр еті, фарш қажет, және қосымша тауық еті керек болады. Және картоп, гарнирге, дәмдеуіштер, тәтті бұрыш, сарымсақ қажет болады. Қазір біз менің студентім сіздерге еттің турау көлемі қалай болады, еттің турау технологиясын айтып береді. Және де мен сіздерге осы уақытта картопты турап, гарнирге дайындаймын. Картопты гарнирге дайындау үшін біз оны қазір шала пісіріп аламыз. Ал Мұратжан, сен етті қалай турау керектігін және де маринаттау керектігін айтып, есіп өзіне дайындама. Саламатсыздар ма, құрметті мұғалімдер. Бізге керек сиыр еті. Оны біз 450 грамм сиыр еті аламыз. Оны көлемі 1,5-4 аралығында, 4 сантиметр аралығында кесіп аламыз. Міне дәл өсіп тесіп аламыз. Туралған еттің сантиметрі 1,5 сантиметр мен 4 сантиметрдің арасында болуы қажет. Еттің әр түрлі стейктің өзінің сақтау шараларына қарай, және несіне көлеміне қарай өзі белгіленген сантиметрлер болады. Біз бүгін 1,5 сантиметр мен 4 сантиметр аралығында қалыңдықта турап аласыздар осылай. Осын керекті дәмдеуіштермен, яғни тұз, қызыл бұрыш, қара бұрыш, кориандр қосып, қазір маринаттап көрсетеміз. Енді бұны молотокпен ұрамыз. Молотокпен не үшін ұрамыз? Біз дайындаған етімізді тұздары өзін жақсы сіңіп үшін молотокпен жақсылап ұрамыз. Жұмсақ пішеді. Картопты гарнирге дайындап жатырмын. Осындай өздеріңізге қажетті пышақпен де болады. Суға шала пісіріп аламыз. Ал Мұрат осы кезде еттерін молотокпен дайындап жатыр. Ішінде қазір біз дәмдеуіштеріміз дәм беру үшін ие болу үшін біз осы әдіспен етті адвайт деп болдық. Енді болған дәмдеуіші керек болады. Тұз, ашық, тәтті паприка, кориандр. Еттің көлеміне қарай мөлшерлерін салып отырасыздар, дәміне қарай өздеріңіз маринаттайсыздар. Біз қазір мына тәтті бұрышты, ащы қызыл бұрышты, кориандрды, тұзды аламыз және етке сеуіп осылай маринаттайды. Осы сәтте мен картопымды қайнатылған суға, мұздай суға салып қайнатамын. Сіздер шым-шым тұзбен қосамын, ол дәм береді.
Картопымыз қайнап болғанша, Мұрат өзінің етін дайындап жатыр. Мен сіздерге тартылған етті дайындап көрсетемін. Яғни оған бізге сиырдың еті қажет болады. Тартылған етіміз қатты майлы болмау қажет. Себебі біз қазір маринаттап өзінің керекті көлеміне келтірген кезде табада қуыратын боламыз. Яғни ол табада шашырап кетпеуі қажет. Сол себепті қатты майлы ет оған жарамайды. Тартылған етімді алдым. Бұл жерде менің тартылған етім 500 грамм. Дәміне қарай мен қазір тұз бен, қызыл ұрыш бен. Дәмде үштер қосып араластыратын боламын. Біздің Мұрат студентіміз биылғы бітіруші түлектерім. Бірге бүгінгі шебер сабақта студентіміз бен бірге көрсетіп жатырмыз. Міне, тартылған етіме мен қостым дәмдеуіштерімді. Болдық, енді бұны кемінде 2 сағатқа демалдырып қоямыз. Етті маринаттағанда өздеріңіз білесіздер, етіміз маринатталып ұзақ тұрған сайын етке балдық дәм береді, қош иісі шығады, етіміз жұмсақ болады. Кемінде 2 сағат маринатталып тұру керек. Ет қанша көп маринатталатын болса, соншалықты оның дәмі кіріп, бізге қош иістермен әдемі дәм береді. Міне, менің фаршымда дайын болып қалды. Жақсылап араластырамыз. Бір кепті қоспа дайын болғанша. Қазір біздің етіміз маринатталып болды. Ендігі кезекте тауық етін маринаттайтын боламыз. Тауық етін сүйегінен ажыратып аласыздар. Тауық етін сүйегінен ажыратып аламыздар. Оны маринаттаймыз. Оны маринаттау кезінде бізге қажетті өнімдер майонез керек, дәмдеуіштер қажет болады. Қазір тауық етін қалай маринаттайтынды көрсетіп жатыр. Мұрат, айта бер. Бізге 250 грамм тауық еті керек. Оған кориандр майонез үшін. Біз маринатталып болды, сүйір етінде маринаттадық. Енді кезекте тартылған фарш. Тартылған фаршты мен дайындап болдым. Тағы да айта кетейін, дәмдеуіштер араластырып дайындадым. Тартылған еттің көлемі өздеріңізге керекті формаларды дайындап алуларыңызға болады. Мен бүгін осындай форманы дайындап алдым. Не себеп форманы алып жатырмын? Себебі біз бұны қазір маринаттап мұздатқышта қатыратын боламыз. Мұздатқышта көлеміне қарай әдемі көркемдік әдемі түрін беру үшін осы қалыпты қолданамын. Сіздерде өздеріңіз төрт бұрышты болсын, домалақ болсын, әсемдігіне қарай алуларыңызға болады. Міне осылай қалыпымызда етімізді салып алдық. Сосын мұздатқышқа жібереміз. Осында етімізді маринаттап 2 сағатқа қойдық. Бірақ біз алдын ала еттерімізді маринаттап алдық. Тартылған фаршымыз міндетті түрде мұздатқышта болуы қажет. Етімізді холодильникте бола береді. Тауық еті үй температурасында болуы қажет. Қазір бұл еттерді қалай қуыру жолдарын көрсететін боламыз. Мұратжан, етімізді қуырайық. Мына жақта біздің картопымыз қайнап жатыр. Астын жайып қоямыз. Картопымыз қалмау қажет. Қолдану барысында бізге қажетті құралдың бірі бұл гриль тәрізді, осы сковородка дейміз бе қазіргі таңда. Осы ыдыс болуы шарт. Және де қатты, таза күйінде, құрғақ күйінде болуы қажет. Қазір біз сіздерге етті қуырамыз.
Мұратжан келеу. Табамыз қызып жатыр. Табамыздың ішімен қазір өсімдік майын құятын боламыз. Көп мөлшердейін. Әрине. Көп жағдайда стейкті қуырып жатқан кезде сарымаймен де қуыруды қалайды көп адамдар. Бірақ сарымаймен қуырған кезде еттің сыртындағы корочкалар дейін, сыртындағы екі жағы күйіп кетеді. Сарымайдың қасиеттері құрамында. Ол күйдіру қасиетті бейімдеу, сол себепті өсімдік май, немесе жайқын маймен қуыруға болады. Бүгін біз өсімдік майын алдық. Майымыз әлі қызбады. Қазір қызған кезде еттен бастап қуырып дайындаймыз. Етті біз сковородкамызда 10 минут қуырамыз. 10 минуттан кейін екі шетін араластырып отырып қуырып отырамыз. Осыдан кейін біз етіміз таза пісу үшін 15 минутқа пешке қоятын боламыз. Пешімізді алдын ала қосып дайындап қоюымыз керек. Парақалмек томаттымыз қосып қосамыз. Осы пешті пайдаланамыз бүгін. Пештің температурасы 170 градуста болуы қажет. 15 минутқа қоямыз. Әзірге біз пешімізді дайындап аламыз қосып. Оған дейін етімізді қорамыз. Енді май астығында біз тақты бұрыштап кесіп тұрамыз. Біз қазір осы етімізге гарнирге тақты бұрышпен картопты дайындаймыз. Тақты бұрышты кесіп дайында жатыр мұрат. Қазір қуырат мұрат. Бізде табамыз қызып жатыр. Табада майдың қызғаны өздеріңіз білесіздер. Көк тұншыға дайын болып жатыр. Етімізді шелінен алып, көлденеңнен саламыз. Етімізді қуырған кезде екі бетін бір жарым минуттың арасында екі шетін ауыстырып тұрамыз. Оны қайта-қайта ауыстыруға қажет жоқ. Өзі ішіндегі жаңа маринаттаған кездегі дәмдегіштері еттің өзінің суы бөлініп қосымша дәм беріп жатады. Осы кезде біз сарымсақтарды еттің ішіне қоямыз. Яғни етке дәм береді. Сарымсақтың пайдасын өздеріңіз білесіздер. Адамның ағзасына өте пайдалы тамақ қосылып береді. Еттің екінші бетін ауыстырып жатырмыз. Үстіндегі сарымсақты бетіне қоя берсеңіздер болады. Өйткені біздің сабақ қызып жатыр да, қызып тұрған кезінде сарымсақ қызып отырған өзі қосып ішке дәмін береді. Артық көп май құйудың қажеті жоқ. Өйткені мына қарасаңыздар, біздің етімізді өзінен түрлі бөлінеді. Өзінен шыққан майға етті араластырып, екі шетті қосып тұрамыз. Ауыстырып жатырмыз.
бүгінгі кезеңде де көп жаңағы факты көреміз, жанына тура кетуге болады. Факты тағы да май құйылып кішкене сол май. Ашынарды табиғат етіне салып беріп отырмыз. Факты дайындап келгенде тағы кішкене май жүзіп отырмыз. Себебі біздің табиғат етіміз құрамына майды тез сіңіріп алады. Осы кезде де сарымсақтарды тез қойып дәм түсіруге болады. Аз аранып, қалан. Ерекше түрлі болады, дәміне қарай, қос етіне қарай, қазір біздің етімізден үйсіңізді шығып жатыр, дайын болуға жақындап қалды, еттің екенін алысып жатырмыз, қорышқалар құтты қабасы өзі құтқарысы міне. Дайын болған кезде етті алатын болады. Пашта екі жағын араластырып дайындаймын. Пашта домасқа салған кезде мұздап ұстатамын. Осылай көлемі жоғалтпайтын болады. Әдетте қателер өнімдер пайдаланған кезде көлемде тақты жұмыртқа қосылады. Бірақ бүгін біз байқасаңызда жұмыртқа қосқан жоқпыз. Алдын ала қатты мұздатып алдық. Осылай көлемі жоғалтпайтын болады. Етіміздің екі жағына қуырып болды, енді бұны ыдырысқа саламыз. Бізге табада фарш қуырып жатыр партиялар етіміз. Екі шетін ауыстырып тұрасыздар. Енді оған қалтын дайын болып қалды. Қалтын дайын болды. Енді тек қана қалтын қалды. Бұнда дәл үйсіп қандырамыз. Міне бүгінгі біздің еттеріміз қуырылып болды. Сиыр еті, қатылған ет және тауық еті. Ыстық табада 10 минутта қуырдық. Ендігі кезекте біз параконвектомат пешіне салатын боламыз. 15 минутта 170 градусқа. Ыдысқа келе қойыңыз.
Қатылған етті салып жатырмыздар. Бұл етіміз фольгаға салынады. Не үшін? Іші жақсы пісу үшін. Қазір етті фольгамен орайым. Фольга ішінде температураны сыртқа шығармайды. Ыстық температурада өзінің денесінде ұстап отырады. Сол себепті етті фольгамен орайтын боламыз. Кішкене дәм көріп үшін оған самсақ пен укропты үстіне қоямыз. Ерекше дәм беру үшін қасына қосымша дәм беруші қосып жатырмын. Ас көп, самсақ. Және осыған фольгамен еттің бетін жабатын боламыз. Енді бұл дайын болған етімізді сары конверт табақта 15 минутқа 170 градус қоямыз. Градусын қойып дайындап алдық пешімізді. Пешіміз қызып тұр. Қызған пешті қойдың қажет, пештерінді алдын ала қосып алыңыздар. Қазір 15 минут пештің ішінде етіміз қаза күйде пісуі үшін қойылды. 15 минуттың ішінде біз сіздерге қасына дайындалатын гарнирді дайындап көрсетеміз. Ол үшін жаңа картофты шала күйінде пісіріп алдық. Енді тәтті бұрышты қуыратын боламыз. Мұратжан, тәтті бұрышты қуырмен картофты қуыратын боламыз. Әтті бұрыштарымызды, үш бұрыштарымызды, ромбик тәрізді көлемді кесіп алдық. Бізге қажетті осындай түрлі түсті әтті бұрыштар қажет. Қызыл, сәрі, сары, жасыл әтті бұрыштар қандап алдық. Әзір осыларды қуырамыз. Қуырысы табаны бар, неге ұрпинаның үстіне қойылды. Қаласын ғапчан. Бұл самсақты тәтті бұрыштар дәмі жақсы болсын, ішіне қосшы. Майда құрасақ болады бұл. Сіздерде осы тамақты істеп көріңіздерді сынамыз. Өйткені жақсы шығады. Оның бәрін майдалап құраймыз. Қапамыз қызылды оған. Ек қасып май құямыз. Қабамыз қызып жарды, қазір Мұратжан тәтті бұрыштарын дайындайтын болады. Осы кезекте мен сарымсақты турап, картоптың жаңа шала пісірілген картоп. Осы картопқа турап қосатын боламын. Біз бұл картопты майда қуырып аламыз. Ол үшін бізге фризер керек болады. Ол 150-200 грамда 200 градуста қызып. Бұл 150 грамм қойып қойдық. Картопымызды қуырып аламыз қызған майда. Сарымсақты турап жатыр майда көлемде. Әзір көкөніс укропты турайтын боламын мен.
жаңағы пісірілген картофымызға сарымсақ пен укропты қосып араластырып қызып тұрған майымызды қуырып аламыз. Қазір біздің майымыз қосылып тұр. Қызған кезінде қосатын боламыз. Осы кезекте мен штабалатқан сайын ұратшы. Қажетті өнімдерді қосып қуырып. Bizde canım şu mayonez jetpleksiz. Енді оған кішкене сарымсақ құйып, үш тобын бұрап майға саламыз. Сәтті бұрыштарды осылай ұстап көріп, көріңізге болады. Әлі дайын болмай жатыр. Әлі дайын болғанда. Дайын болды. Ағы өзі күліп кетеді. Біздің тәтті бұрыштарымызды дайын болды. Енді қырқықты сүрді құрып аламыз. Майымыз әлі құрмады. Майымыз құрдысын. Қатты қысып тұрған май болуы қажет, себебі картофымыз пісіп тұр, тек қызыл майға ену үшін ыстық майға бір салып алатын боламыз. Мұратжан, еттің адам ағзасына қандай пайдасы бар? Еттің адам ағзасына қандай пайдасы бар? Сенім түрде үшін жемейді көп адамдар. Кейбір адамдар етті жақсы жейді. Ол адам ағзасына пайдасы жақсы. Осында етті іште дәрмендер көп, кальцийді көп. Ет өнімдері біздің тағамдарымызды көп қолданамыз ғой негізі. Ет адам ағзасы өте пайдалы. Құрамында белоктар, көмірсу, дәрумендер, витаминдер өте бай. Сол себепті көп адам етті негізі қолданбайды, бірақ осы сиыр еті ең жеңіл еттердің бірі,
адамның ағзасына тез сіңімді жұмсақ еттердің бірі. Сол себепті көп қолданып тұрмыз. Бүгін біздің қазір етіміз, пешімізде әлі пісіп жатыр, әлі уақыты бар екен. Дайындарымызға дайындаған тәтті ұшымызды қуырып дайындап алдық, ұшымызға салып қойдық. Дайындарымызға көп адам өзінің қалауы бойынша күрішті де пайдалануға болады. Бірақ бүгінгі біздің дайындарымыз картоппен тәтті ұшты алды. Егер өздеріңізге керекті өнімдермен дайындар дайындауға болады. Дайындарымызға көп демақар өнімдерін қолданады, күрішті қолдануға болады. Біздің мына жақта майымыз. Алды, енді картопымызды салып көрейік. Міне майымыз қызып жатыр екен. Картопты бәрін. Қабаттары қызғыш болған кезінде картопымызды алатын боламыз. Керемет иістері шығып тұр. Әттең сіздерге етіміздің қош иісі жетпей жатыр. Етті айналдырамыз екшетінен. Және етті фольгамызды ашып қойын. Бірінші менің картопымды алып жатырмын. Сіздер дәл осы рецептпен дайындап көрсеңіздер, біз істеп жатқан стек дәл осындай шығады, іші піскен. Бәрі суы бәрі шығып кеткен. Екінші картоптарымды салып жатырмын. Қарыстарымыз үште піскен. Біздің етімізді кесіп жатыр. Еттің үші таза пісірген. Қаршымыз. Тауық етті піскен мен үші. Енді кезекте әсемдеу қалды. Біздің картопымыз дайын болып жатыр. Бұнда өзімізге қажетті ыдысымызды алып, әсемдейтін боламыз. Мына жақта картопымыз қуырылып жатыр. Біздің қосымызды алдық. Енді бұл жерге етімізді қоямыз. Бір сәттен бастап және бұл тағамды біз студентіміз егеміз істейтін түріне мясной трио деп ат бердік. Себебі ішінде ет бар,
тартылған ет бар және қосымша тауық етін қостық. Көп адамдар талғаммен таңдап жүрді ғой қазіргі таңда тағамдарды тапсырыс берген кезінде. Сол себепті біз үш түрлі еттен қосып дайындайық деп осы тағамның есімін мясной трио деп қазір тағамды сәндеп көрсететін боламыз. Шетінен алып қоямыз етті. Міне бірінші етіміз қойылды. Екінші фаршты қоямыз. Міне біздің фарштың іші таза пісірілген, керемет қош иістері шығып жатыр. Және тауық еті қоямыз. Жаңа біздің құрылып алған картопымызды гарнир ретінде қасына дайындаймыз. Қағамыз сәнделіп болды, ұсынуға дайын болып жатыр. Аскөктен безендіріп жерге болады. Қалағандарыңыз бойынша безендірулеріңізге болады. Жағы қуырылған сарымсақты қой. Не осылай, тағамның түрі пайда болды. Осылай дайындап көрсеңіздер болады. Қонақ күткенде студенттерімізбен бірге осылай дайындауға болады. Есі болады, үсті бағана майдалап. Сарымсақ үсті сөйтіп шығамыз, и укропты да. Кішкене дәмдеп шығады. И оған бізде қуырылған күнжіт бар, сол күнжітті үстіне себеп шығамыз. Қазір сен ұратша сәндей берсін, базин столымыз болсын. Табалайық. Бізде бұл тағамда картоп пен тәтті бұрыш гарнир. Гарнир орнында жүреді. Иә, жаңа айтып өткендей гарнирде өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша күрішті, макарон өнімдерін алуларыңызға болады. Бүгінгі біздің мясной трио классикалық стейк тағамыз дайын болды. Ас болсын.